Саламатсыз ба, құрметті тыңдармандар. C++ курсымызды жалғастырамыз. Өткен сабақта біз символдық типтағы жиындарды көрген едік. Сонда уақытымыз аяқталып, мына соңғы есепті істемеген едік. Бұл жерде кіші әріптермен жазылған мәтінді үлкен әріптерге ауыстыру әріптерін немесе үлкен әріптерде жазылған болса кіші әріптерге ауыстыру программасын жасау керек еді. Бұл программаны жасамастан алдын біз ASCII код деген не екенін айтып өтіп кету керек. Барлық символдар әріптерге немесе сандарға ASCII таблицада өзінің саны берілген. Сол сан бойынша жұмыс жасайды программирование. Яғни бізде бір әріп болса, символ бір символ бұл жариялайық, айнымалы символдық типтегі айнымалыны. Сосын әріп енгіз деп сұрайық. Қолданушыдан бір әріп енгізіңіз деп сұраймыз. Енді сол әріптің ASCII кодын көреміз. Бір әріп жазамын. Мысалы, кіші А. Кіші А-ныкі ASCII коды 97 екен. Үлкен А. Үлкен А-ныкі 65. Яғни, не істеп жатырмын? Бұл жерде символдық типті айнымалы жарияладық. Кейін әріп енгіз дедік. Қолданушыдан әріп енгізеді. Сосын оны экранға шығарамыз да, соның ASCII кодында қараймыз. Яғни char болса, соған қарсы integer-ді жазасыз. Integer жазсаңыз, ол ASCII кодын ауыстырады. Яғни символдық типті ASCII кодын қарастырды. Сан жағын қарайды. Екеуінің айырмашылығы нешеде? Үлкен әріптің кіші әріптің. Үлкен әріп алу кіші әріп.
97 үлкен әріптен кіші әріптесең минус 32. Оның не керегі бар? Оның керек жері, егер де біз кіші әріпті енгізсек, біз оның кіші ме немесе үлкен екенін тексеруге болады. Яғни айырмашылығы арқылы оны тексере аламыз. Кейін сол айырмашылығын қосып, біз үлкен әріпке ауыстырамыз. Сол кезде керек болады. Яғни, мына жерде әріп енгізген кезде, біз оны салыстыра аламыз. Былай. If. Олардың керегі жоқ маған. Так, сакаментировать деген бар еді. Дайын нәрселер жоғалған. Бірнеше қатарды комментировать ететін болсаңдар. Бұлай жасайтын едік. Енді мына жерде тексерем. Int A. Үлкен бе бағана 65 деді. Содан үлкен бе және ASCII коды int a дегеніміз ASCII коды 65-тен үлкен бе қарастырамыз. Және ол кішімі 97-ден. Сондай болса, онда ол үлкен әріп болады. Үлкен әріпті жазған болады. Мына әріптің, енгізген әріптің үлкен әрібі тең болады. Кіші әрібі тең болады. Соған 32-ні қосу керек дейсіз ғой. Айырмашылығы 32 еді бағана. 32-ні қосып, оны қайтадан әріпке ауыстыру керекпіз. Оны қайтадан кері ауыстыру үшін char деп жазамыз. Енді тексеріп көрейік. Үлкен әріпке жазсам, үлкен әріпке A деп жазсам, оны кіші әріпке ауыстырып қойдым. Қарап тұрғаныңыздай, үлкен әріп еді, кіші әріпке ауыстырды. Яғни айырмашылығы 32 болғандықтан біз соны қосып, кіші әріпке ауыстырдық. Керісінше енді үлкен әріптен кіші әріпті енгізген болса, оны қарастырып, үлкен әріпке ауыстыруға болады. Оның үшін 97-тен үлкен болса деп салыстырамыз. Жерге else деп қойсақ болады. Else if int a үлкен немесе тең 97 болса, онда алып тастайын дейміз. Отсекіні ал дейміз. Енді бұл не болып жатыр? Түсіндіріп өтейін. Айнымал жарияладық, символдық типтегі. Кейін әріп енгіздедік. Әріпті енгізеді қолданушы. Сосын біз тексереміз. Оның ASCII коды, енгізілген әріптің ASCII коды 65 мен 97-нің арасында жатыр ма? Демек ол үлкен әріпті енгізген мына қолданушы. Үлкен әріп кісі бағана тексеріп көргенімізде 65 шықты. Үлкен әріп А-нікі. Сол аралықта жатса, онда ол үлкен әріпті енгізген. Демек оны ауыстырамыз. 32 бағана айырмашылығында қарадық. Кіші әріп пен үлкен әріптің айырмашылығы 32 шығып еді. Онда 32-ні қосамыз да, сонда ол үлкен әріпіміз кішкентай әріпке ауысып қалады. Кейін тағы салыстырамыз екіншісінде. Егер де ол 97-тен үлкен болса, бағана көрдік біз, кіші әріпті енгізген кезде ASCII коды 97 шыққан еді. Егер де 97-тен үлкен болса, онда
қолданушымыз кішкентай әріпті енгізген болады. Кішкентай әріпті енгізген болса, оны үлкен әріпке ауыстыру үшін 30 секунд алып тастаймыз. Сонда кіші әріпіміз үлкен әріпке ауысып қалған болады. Тексеріп көрейік ендеше. Кіші әріпті енгізем, үлкен әріпке ауысады. Ал егер де үлкен әріпті енгізем, оны кіші әріпке ауыстырып отырмын. Яғни программаны қалайда берілген тапсырманы жартылай жасадық десек те болады. Мына бір тапсырманы үлкен әріпте енгізілген болса кіші әріпке ауыстыру керек, кіші әріпте енгізген болса үлкен әріпке ауыстыру керек. Бірақ бұл жерде тіркесті сұрап тұр. Мәтіннің өзін ауыстыру керек толығымен, әріпті ғана емес. Тағы бір қызық нәрсесі бар. Бүкіл таблицаны шығарып көрейік, әріптердің таблицасын экранға. Қайтеміз сонда. Бірінші Z-ті қарау керекпіз. Z-тің ASCII коды нешеге тең екенін қарап көру керекпіз. Яғни кіші Z-тің ASCII коды тең болады. Аз көреміз. Нешеге тең болатын. Int. Кіші Z тиімді. Тесеп көрейік. 120 екен. Үлкен әрібі. Тоқсан. Түсінікті. Оны не үшін қарап аттым? Себеп соң қаріпті қарау білу үшін де. While так. Үлкен әріптен бастап жүз жиырмаға дейін. 120-ның өзі де кіреді. Бәрін экранға шығара бер деп айту керекпіз. Cout. Так, мынандай қылу керек еді. Біз мына жерге жазу керекпіз. Үлкен әріпті А-ны. Ал мына жерге А деп жазу керекпіз. Сонда біз мына жерге А-ны қоямыз. А әрбін қоямыз. Және оның ASCII кодын қасына шығарып қоямыз. ASCII код былай шығушы еді. Оны айтып өткендей. Және handle-ді қойып қояйық. Жаңа тақырып, жаңа қатардан бастасын. Кейін А плюс плюс дейік. Себебі келесі әріпке өту керек. Бірінші мына үлкен әріп А-ны шығарады, одан кейін оның ASCII кодын шығарады қасына, одан кейін мынау бірге артады, яғни Б әріп болып қалады, мына үлкен Б, сөйтіп кете береді. Қашан тоқтайды? 120. Жаңа қарадық қой, Z дегеннің, кіші Z-тің ASCII коды 120 шықты. 120-ға дейін бәрін шығарып тастайды. Оның ары қаратай әріп бітеді ғой, себебі Z-тен кейін әріп жоқ ағылшын тілінде. Соны тоқтайды да соның бәрін экранға шығарады. Шынымен де солай бола ма екен? Көрейік, тексер. Міне, көріп тұрғаныңыздай X 120 болып қалды. X, Y, Z 122 еді. Қателеспесем. Біз сәл қателеспіз. 122 шықты ма бағаны?
122 шыққан. Міне, Z-іміз 122-ден. Барлық әріптердің аски кодтарын шығарып тұр. Үлкен әнікі 65, кіші үлкен бұнікі 66, и так далее. Үлкен кіші әнікі 97. Сөйтіп ортада бір символдар бар, керегіміз, қажетіміз. Үлкен Z 90-ды аяқталғанда, одан кейін 91, 92, 93, 94, 95, 96-ға дейін бір керексіз бір символдардың да әске көрін жарған. Одан кейін кіші А басталған. Кіші А 97-ден басталған. Ол да 122 дейін барады. Яғни, түсіндік қалай әске код шығару керек екен. Енді тапсырмамызға қайтайық. Тапсырмамызда енгізілген тіркесті әріптерін кішіден үлкенге немесе керісінше үлкеннен кішіге ауыстыратын программа жазу керек. Программа қолданушыға таңдау мүмкіндігі берілсін. Бір кіші, екі үлкен сияқты деген. Таңдау мүмкіншілігін кейін жазармыз қазір. Бірінші тіркесті мәтінді қалай ауыстыру керек екен. Программасын іздейік қалай ауыстыратын. Жиым жариялаймыз. Айнымалы қолданушы жиымды енгізеді. Мәтінде енгізеді. Кейін солардың әріптерін ауыстырып шығу керекпіз. Қалай ауыстырамыз? Дәл осындай сияқты қарастырамыз. Цикл қояйық, оның үшін for нөлден i кіші болады. Мына жиынның өлшемінің ұзындығына дейін. Өткен сабақ көргеміз. Strlen деген дайын функция бар, ұзындығын көретін жиынның. Strlen a дейміз, сосын, яғни 0-ден бастап жазған мәтініміздің соңына дейін қарастырып шығамыз, әріптерін қарастырып шығамыз. Циклмен сол кезде мына if-пен тексереміз, егерде ол үлкен әріп болса дегендей, егерде a бір жиымның бірінші әрібі соның аски коды дегенде бағанағы көргенімізде int деп жазамыз алдына. Int үлкен немесе тең болса 65 еді үлкен әріптікі. Және 90 еді ең соңғысы үлкен z деген әріміз. Тоқсан болса, екеуінің арасын жатса, онда олар үлкен әріп болады. Үлкен әріпті ауыстыр. Ауыстырмай-ақ экранға шығарған еді. Экранға шығарамыз. Integer A. Қосу 32. Дейміз, сөйтіп, соны әріпке ауыстырамыз қайтадан. Мынау қазір сандық түрде тұр. Сан түрінде тұр.
енді соны әр түріне қайдан алып сосын ча деп жазамыз. Else, әйтпесе деген else деген, егер де кіші әріпте жазылған болса, онда кіші әріпте жазылған болса, яғни кіші әріптің 97 еді, бағана кіші а-мыз 97 еді, кіші Z-міз 122 Z-міз. Сондай болса, онда 60-та. 32-ні 60-та. Аларын еш қайсы керек жоқ, маған бірден 60-тайын. Нәжеден 60-та болды. Осымен жасадық деп ойлаймын. Тексеріп көреміз. 115. Так, мына функцияны қолдану үшін осының библиотекасын сұрап жатыр. Танымай жатыр ол функцияны. Ол мынандай библиотекада еді. Адаспасам, string деген библиотеканың ішінде strlen деген функция бар. Соны таниды енді. Әлде танымай жатыр. Скобқа қалып кеткен екен. Скобқаны ашқанымыз да жаппағанымыз ма. Мына жерде. Мына жерде де скобқа қалып кеткен. Так, сколько было попытки? Не. Мәтін жазамыз. Мысалы, әріптеп, кіші әріптермен жазып шықсам, әріптің өзін үлкен әріптерге ауыстырды. Үлкен әріптер жазды. Немесе, үлкен әріптермен жазып шықсам, hello деп, Hello деп, оны кіші әріптерге ауыстырып жатыр. Істеп тұр. Яғни, сұралған тапсырманың жартысын істеді. Қалған жартысы тек таңдау керек. Бір немесе екі деген мүмкіншілік беру керек қолданушыға. Бірді басса кіші әріптерге ауыстырады, екіні басса үлкен әріптерге ауыстырады. Соны ғана қосу қалды. Оны қалай жазамыз? Мына жерге бүтін сандар айнымалысын жариялайық. Сосын экранға шығарайық. Кіші ме үлкен бе деген. Бірді бассаңыз үлкенге ауыстырып тастайды. Таңдаңыз бір үлкен екі кіші. Егер де B
кең болса, бір үлкен таңдаған болса, онда мынаны істе деп айтайық. Үлкендерге ауыстыру дегені, үлкен әріптерге ауыстыру мынау еді. Үлкен әріптерге ауыстырады. Екіні таңдаған болса, онда кіші әріптерге ауыстыру керек. Кіші әріптер дегені қосады. Алпыс бестен бағана 90 деген аралықта еді, жататын еді үлкен әріптер, соған қосады. Болды. Тексеріп көрейік енді, қаншалық дұрыс істеп тұрған. Мысалы, әріп деп бірінші әріпін үлкен әріппен жазамын, қалғандарын кіші әріппен жазамын. Сосын таңдау. Үлкен әріптерге ауыстыр десем, әріпті бәрін үлкен әріпке ауыстырып тастады. Программамыз толық істеп тұр. Үлкен әріптермен жазып, кіші әріптерге ауыстырып көрейік қане. Hello деп барлығын үлкен әріппен жаздым. Енді соларды кіші әріпке ауыстыр деп екін таңдаймын. Бәрін кіші әріпке ауыстырып тұр. Жартысын, үлкен әріп жартысын кіші әріппен жазып көрейік. Hell. World мысал. Бірінші әріп үлкен әріп, қалған екеу кіші әріп, одан кейін L-ді үлкен әріп. Енді соны екін таңдай кіші әріптерге ауыстыр десең, барлығын кіші әріптерге ауыстырып жатыр. Немесе сол World-ты бірінші әріп үлкен әріп, қалған екеу екінші мен үшіншісі кіші әріп, кейін L-ді үлкен әріп. Енді үлкенге ауыстыр десек, онда барлығын үлкен әріпке ауыстырып тастады. Болды. Программамыз істеп тұр. Мына программаны толықтай аяқтадық. Басқа да дайын функцияларымыз бар негізінде ауыстыратын кіші әріптерге, үлкен әріптерге. Мысалы, to lower, to upper дегендер бар. Соларды да қолданып көрейік. Яғни мынандай қылып жазып отырмай, мына жерде не болып жатыр, бір айтып өтіп кетпеппін сіздерге. Мына жерде символдық типтегі жиынды айнымалы жарияладық, одан кейін бүтін сан типіндегі айнымалын жарияладық, кейін текст енгізуді, мәтін енгізуді сұрадық қолданушыдан. Одан кейін таңдаңыз деді, үлкен немесе кіші, сол таңдаған саны енгізеді, оны бұға сақтаймыз бүтін сандарға. Сөйтіп тексереміз, бір болса, онда циклды, мына цикл арқылы
мына енгізген текстін нөлден бастап соңына дейін, текстің соңғы элементіне дейін тексереміз, жүргіземіз. Соның арасында сол әріп 97 мен 122-нің арасында болса ASCII коды, яғни олар кіші әріп болса, онда 32-ні алып тастап үлкен әріпке ауыстырамыз. Егер оның арасында болмаса тимейміз, сол күйінде қалдырып экранға шығара береміз. Кейін екін таңдаса, онда қайтадан дәл сондай жүргіземіз. Мәтінді бірінші элементінен бастап соңғы әрібіне дейін жүргіземіз. Мына бір цикл арқылы сөйтіп сол әріптерді тексеріп жатамыз. Циклдың ішінде 65 мен 90-ның арасында жатыр ма ASCII коды? Ол дегені үлкен әріп пе деген. Үлкен әріп болса, онда 32-ні қосып оны кіші әріптерге ауыстырамыз. Әйтпесе дегені, мына иначе дегені, else деген, тимейміз. Құр экранға шығара береміз. Енді ауыстыратын нәрсеміз too lower мен too upper. Мына жерде біз too lower деген кіші әріптерге ауыстыру, too upper деген үлкен әріптерге ауыстыру. Low деген сөзден келіп тұр. Ол жерде low деген төмен дегендей, up дегенде жоғары дегендей. Мына жерде біз үлкен әріп болса кіші әріп болса үлкен әріптерге ауыстырып, сонда бізге too upper деген функция керек. Ондай функциямыз бар, дайын функциямыз, бірақ қай библиотекада тұрғанын қазір іздеу керек. Оның да өзінің библиотекасы бар, too upper. Too upper. Ал мына жерде кіші әріптерге ауыстырып жатыр. Мынаның барлығы керек емес, оның орнына too lower деп жазамыз. Міне. Қазірше жүргізіп көре берейік. Оның библиотекасын жаттан білмеймін, қай жерде екен. Библиотекасының атын жаттан білмеймін дегенім. Істеп тұр. Демек, мынаның ішінде екен C стрингтің. Мысалы hello деп бірінші әріпін үлкен әріппен жаздым, қалғандарын кіші әріптермен жаздым hello деп. Енді бәрін үлкенге ауыстыр десем, бірді басам, мына жерде басқа нәрсе шығып кетті. Міне. Демек, мынадан алдым, мына бір нәрсені жазуды ұмытып кеттім. Бұл да сандарға ауыстырады екен. ASCII кодтарына ауыстырады. ASCII кодқа ауыстырмастан ал қайттан сандар әріптеріне ауыстырып қою үшін char деп жазуды ұмытып кетіппіз мына жерге. ASCII код деген сан ғой. Санға ауыстырады. Енді қайтадан орнын алып келу үшін, әріпке ауыстыру үшін char деп жазу керек мысалы. Char енді дұрыс болды. Қайтадан hello деп жазып, бірінші әріпі үлкенмен жазып көрейік. Hello, қалғандарын кіші әріптермен, міне бірінші әріпі х деген үлкен әріппен, қалғандары кіші әріппен. Енді соның бәрін үлкенге ауыстыр десем, бір таңдаймын. Бірін таңдасам hello болып, барлығы әріптері үлкен әріп болып тұр. Керісінше кіші әріптерге ауыстыратын болсам hello деп, міне бірінші әріпі х деген үлкен әріп, қалғандары кіші әріптермен жазылған. Енді соның бәрін кішіге ауыстыратын болсам екіні таңдаймын. Бәрін кіші әріппен жазып тұр hello. Міне өйтіп ауыстырсаңыз да болады. Яғни too upper, too lower деген екі функциямыз да бар. Міне солай. Сонымен мынаны толық жасадық. Және бір айтылмаған бір жерлері бар. Соны қарастырайық. Мысалы екі сөз енгізетін болсаңыз не болады?
мысалы Hello World деп жазсақ, Hello World деп жазсам, Enter-ді басқан кезде экранға маған тек қана Hello-ды шығарады. World деген сөзді жазбай қалған. Яғни, мына жерде мен символдық типтегі жиымды жариялап жатырмын. Ұзындығы 20. Оған Hello World деген сөзім сыю керек негізі. Мына жерде оны сұрап жатырмын қолданушыдан енгізуді. Hello World деп енгізеді қолданушы. Сосын экранға шығарған кезде қарап тұрғаныңыздай жаңа тек қана Hello-ды ғана қабылдаған World деген алмай қалған. Әйтпесе ол сыю керек еді 20 үшін. Қайтадан көрсетейін. Кез келген сөз жазайық мысалы. Сәлем. Дүние деп мысалы. Десек, тек сәлемді ғана қабылдаған. Көріп тұрғаныңыздай. Дүние деген қалып кеткен. Сондай нәрселерді алдын алу үшін тағы бір функциямыз бар. Get S деп жазсақ та болады оны. Get S. Тіркесі толығымен қабылдайтын. Get S. Seen деген тек біріншісін ғана қабылдап тұр. Бірінші мәтінді қабылдап тұр. Екіншісі қалып кетіп жатыр. Егер де толығымен қабылдасын десеңіз, келесі сөзді қосып қабылдасын десеңіз, онда get S деген қолданасыз. Енді тексеріп көрейік. Ауыстым екен. Hello World деп екі сөз жазсам, оны қарасаңыз, екеуін де қабылдап тұр. Және біреуі бар. Осыған ұқсас get S-ті өшіріп тұрайын, былай. Екінші түрі бар. Scene.getLine деген линияны қабылда деген толығымен неше сөз жазса да бәрін қабылдайды линия. Яғни текстердің бәрін қабылдайды ол. Мына жерге мынаны жазамыз. Жиынның атын А, сосын ұзындығын жазамыз. 20 болса мына жерде, мына жерге де 20 деп жазып қоясыз. Міне ол да жаңағы сияқты, мына GTS сияқты толығымен қабылдайды. Тексеріп көрейік онда. Hello World деп жазсам, міне толығымен Hello World екеуінде қабылдап экранға шығарып тұр. Мысалы басқа нәрселерді іздесек, бір алып тұр, бір екі сәлем. Сәлем 5-6 десем, бәрін қабылдап тұр. 1-2 сәлем 5-6. Тағы бір тақырып бар. Осы символдық типтегі жиымдардың орнына қолданылатын стринг деп аталады. Мына оқулығыңызды қарасаңыз ең соңында мыналар жаңа көрдік. GTS дегенде swap деген функциялар бар. Жолдық шамалар дейді. Ағылшынша string дейді, орысша строка дейді. String. Яғни бүйтіп жазып отырмай, 20 деп мысалы ұзындығын беріп отырмай, тек қана мысалы біз бүтін сандар типін жариялайтын кезде тек қана мына типін жазушы едік, int деп, int a деп мысалы. Дәл сол сияқты
string деген де бар. Ол мына не символдық типтегі жиым сияқты барлығын қабылдайды. Бірақ бұл жерде несін жазбайсыз, ұзындығын жазып отырмайсыз. Ұзындығы шексіз оның. Бұл мына символдық типтегі жиымның орнына қолданылады. Жаңа бір программаны ашайық. Сөйтіп сол жерге стрингті жазайық. Сияуыппы. Тексеріп көрейік. Hello десем, hello деп шығарып тұр. Енді оның да кемшіліктері бар, мысалы. Hello world деп жазсам. Hello world деп тол екі сөз жазсам, онда ол тек біріншісін ғана қабылдайды, екіншісін қабылдамайды. Оның үшін екіншісін де қабылдату үшін бағанағы көргеніміздей get line деген қолданамыз. Линиясымен қабылда деген. Get line. Сосын анадан өзгешелігі мына жерде scene деп жазу керек, scene.getline. Ал мына жақта string үшін, яғни жолдық шамал үшін scene ішінде жазылады. Scene үтір body. Және мына несі жазылмайды. Яғни мына жерде символдық тип үшін жазған кезде мына жерде ұзындығын беруші едік, мынаның ұзындығы, ал мына жерде ұзындығын бермейміз. Себебі мынау шексіз ұзындығы. Шексіз деп жаза алмаймыз мына жерге. Ол өзі түсінеді, шексіз екен. Істетіп көрейік енді. Осыны. Hello world. Міне, толығымен қабылдап тұр. Яғни бұның жақсы жері стрингте барлық нәрселерді біз үшін программистер жасап қойды. Стрингтің ішінде барлық нәрселер бар. Не демекшімін? Яғни мәтінге мәтінді қосатын кезде, мысалы, бір стрингтен екінші стрингке мәтін қосатын болсақ, андай ап екеуін жайласақ, А, Б. Сосын мына жерге текст жазып қояйық. Бір сөз жазып қояйық. Сәлем деп. Ал мынаған алдын ала беріп қояйық. Ол деп мысалы. Сәлем. Осы екеуін біріктіретін болсақ, үшіншісін қояйық, мына С деген бос стринг болсын, бос жолдық шама болсын. Енді осы екеуін мынаған енгізетін болсақ, онда қайтеміз. С тең деп ана сандарды қосқандай, бүтін сандарды қосып жатқандай болып, былай қосуға болады. Бұда. Міне көріп тұрғансыз, сәлем ол деп қосып тастады. Ондай нәрсе бізде символдық типтегі жиымда жоқ еді. Оны қосу үшін біз символдық типті қосу үшін біз не істейтін едік? Біз толығымен әрбір элементін көшіретін едік. Немне
циклмен әрбір элементін А-дағы элементтерді С-ға көшіріп, одан кейін оны аяқтағасын қайттан циклмен B-дағы элементтерді С-ға көшіруші едік мына неде символдық типта жиымда. Ал мына жерде біз үшін дайын тұр. Тек бұл тікелей қосып көшіре салдық С-ға. Тастай салдық. Көріп тұрғаныңыздай стрингта негізінде символдық типтегі жиымдардай болып жұмыс жасайды. Текстерді қабылдайтын мәтіндерді. Бірақ символдық типке қарағанда, символдық типтегі жиымдарға қарағанда ол көп нәрсе өз ішіне алады. Яғни мынандай қосулары бар, тікелей қоса аламыз. Тағы басқа да нәрселер бар, қазір қарап жатамыз. Оқулықта мына swap дегенді істетіп көрейік. Swap деген функциямыз бар мына жерде. Swap деген орындарды ауыстыру. Мысалы, алдын ала A менен B жолдық шама берілген. Ол нәрсені тек қана мына жолдық шама үшін емес, басқа нәрсеге де істетсек болады, сандарға да істетсек болады. Немесе мына символдық типтегі жиымдарға істетсек те болады. Бәріне істейді ол swap деген функциямыз. Егер мынандай алдын ала берген болсақ, сәлем ол, соларды экранға шығарамыз. Кейін бастапқыда деп жазайық. Бастапқыда жағдай. Бастапқыдағы жағдай. Кейін swap жасағаннан кейін жағдай. Swap A мен B деп жазайық. Орындарын ауыстырғанда кейінгі жағдай. Орындар ауысып тұрғасын қандай болады. Мынау енді керек жоқ. Си алып бізге. Си деген айнымалымыз керегі де жоқ. Бастапқыда жағдай сәлем old, одан кейін old сәлем. Яғни іштері ауыспаған. Мынаның ішіндегі нелер ауыспаған орындар. Көріп тұрған болсаңыз сәлем old, одан кейін old сәлем болып қалды. Яғни A B-ның мәнін алды, ал B A-ның мәнін алды. Ол swap деген функция тек қана бұл үшін емес, кез келген типтегі сандар үшін де істей береді, басқа тіркесті, басқа мына символдық типтегі жиымдар үшін де істей береді. Тексеріп көрейік басқа нәрселер үшін. Мысалы integer A, A-да 5 деген сан бар, B-да 2 деген сан бар. Бастапқыда A менен B-ны шығарамыз экранға, одан кейін swap жасаймыз, орындарын ауыстырып, кейін қайтадан шығарып көреміз. Ауысқан деген, ауыспаған деген, соны тексеру үшін ғана қайтадан шығарып көреміз. Бастапқыда 5 менен 2, A-мыз 5-ке тең, B-мыз 2-ке. Екеуінің орнын ауысқаннан кейін A 2-ге тең болып қалды, B 5-ге тең болды. Яғни орындары ауысып қалған сандар. Ол жаңа айтқандай символдық типтегі жиымдарға да дәл сол swap функциясы жұмыс жасайды. Hello world деген сөз тұрсын.
бастапқыда. А тең маған. Б тең маған. Одан кейін А мынандай болып қалды. Ал Б мынандай болып қалды деп айтамыз да. Түсінікті болу үшін. Міне бастапқыда А-мыз хеллоға тең, Б-мыз world-қа тең. Суаптан кейін А world-қа тең болды, Б хеллоға. Яғни орындар ауысты. Ішіндегі мәндер ауысты яғни. Енді тағырымызға айтып білейік, жаңа стринг туралы сөйлесіп жатқан едік. Стринг әлі де түсінікті болу үшін біз мына тапсырманы істеп көрейік. Мына бір тапсырманы біз өткенде мына негелерге жасаған едік. Символдық типтегі жиындарға жасап көрген едік. Енді дәл осы тапсырманы стрингпен жасап көрейік. Яғни жолдық шамалармен жасап көрейік. Бірінші тапсырма. Екі тіркесті салыстыратын программа жазыңыз. Екі тіркесті салыстыратын. Көше салайын. Мына екеуін салыстыру керекпіз. Екеуі тең ба, тең емес пе? Бұл жерде жақсы жері тіркесті сандарды сияқты болып салыстыра береміз тікелей. Мына екеуі тең ба, тең емес пе деп былай көре берсек те болады. Тең болса cout. А менен Б тең болса cout экранға шығар дегені. Олар тең. Олар тең. Әйтпесе, әйтпесе дегені мынандай else деген әйтпесе деген. Әйтпесе олар тең емес. Тең емес. Болды. Оп оңай. Стрингті сан сияқты тікелей салыстыра береміз. Ал символдық типтегі бағана істеп көргенімізді мына сабақтың басында істеп көргенімізді оны жеке өзінің функциясымен тексеру үшін салыстыру үшін string compare деген str cmp мен салыстыратын едік. Мына жерде тікелей былай салыстыра береміз. Ешқандай функцияның қажеті жоқ. Тексеріп көрейік. 21 кең емес шығып тұр. Егер де мына екеуін тең қылып қойсам, мына жерге де сәлем деп қойсам, сәлем деп жазсам, енді тексеріп көрейін. Олар тең деп жазып шықты. Міне бірінші тапсырманы тез жасап тастадық. Екінші тапсырма, бір тіркесті екіншісінің соңына жалғайтын программа жазыңыз. Ол да оңай істеледі мына стрингпен. Ал символдық типте оны циклдармен көшіріп отырған едік, жалғастырып. Немесе ана функциямен string str cut деген функциямен ізіне жалғасына көшіріп отырған едік. Ал бұл жерде қазір көресіңдер тікелей тек сан сияқты қоса сала. Басқа сөз жазбайық. А-ға оны көшіруім керек болса, ізіне жалғасына көшіруім керек болса, онда былай жазам. А қосу Б деп. Яғни А-ның жалғасына бұны қосып, А-да сақтаймыз. Сосын экранға шығара саламыз. Сеут А деп. Тексеріп көрейік. Міне көріп тұрғаныңыздай сәлем болды деп көше салды. Бір операциямен жасалып жатыр мына. Қосу болды, сан сияқты қоса салды. Ал оны
алдыңғы неде тақырыпта символдық типтегі жиындарды қосатын кезімізде оны арнайы функциямен string cut, str cut деген функциямен көшіріп отқан едік. Немесе оны циклдар мен элементтерін көшіріп отыру керек. Біз көп жұмыстар жасайтын мына жерде бір нәрсемен жасалып тұр. Жылдам бітіріп соғу болатын стрингпен жұмыс жасаңыз. Берілген текст тез қарай аударатын сақтап жазыңыз. Сақтайтын программа жазыңыз. Ол да дәл символдық типтегі жиындар сияқты reverse деген функцияны қолданамыз. Reverse деген функциямыз бар. Мынау алғашқыдағы жағдайы деп жазайық мына жерде. Алғашқыда одан кейін reverse деген енді reverse жасаймыз. Reverse дегені теріс қарай ауыстыру. Бұл жерде арнайы бір функция бар, мынандай begin. Бұны жазбасақ болмайды, осылай бастан аяқ деген. Бастан аяқ ауыстыр деген. Бірінші әрбінен бастап, соңғы әрбіне дейін ауыстыр деген. Осы нәрсені жазу керекпіз. Мына стрингте осы нәрсені жазбасақ болмайды. Ал оны символдық типтегі жиынды reverse-тің ішіне біз A деп жазушы едік, былай символдық типті былай жазушы едік. A, естеріңізде болса A плюс деп ұзындығын жазу керек едік. Ұзындығы мысалы 5 болса 5 деп жазып отырушы едік. Ол символдық типте олай істеледі. Символдық типтегі жиындарда олай істеледі. Ал стрингті мынаның несі ұзындығын білмейміз ғой. Ұзындығы шексіз ғой. Сондықтан басынан аяқ деп айту керекпіз. Begin деген басталу, end деген аяқталу. Бұл тек қана стрингте ғана осылай істейміз. Символдық типтегі жиында олай істемейміз. Сондай begin, end деп істемейміз. Себебі өйтіп істесеңіз сіздер қате деп шығарады. Reverse A-дан кейін жағдайы қандай болды деген деп экранға шығарамыз. A тең. Мына жерде A тең. Так, бұның функциясы бар өзінің. Reverse деген функция қай жақта жайласқан алгоритмда жүр. Алгоритм дегенде адаспасам. Дұрыс, алгоритмда екен. Міне көріп тұрғаныңыздай, алғашқыда сәлем еді. Алғашқыда A-мыз тең сәлем, reverse-тен кейін A мелас болып қалды. Орында ауысып қалды. Яғни мына функцияны еске түсіру керек екен, оны жасау үшін. Егер де ол функцияны білмесеңіз, еске түсіре алмай қалсаңыз да жасауға болады. Ондай кезде циклдарды қолданамыз. Циклдар мен ішіндегі элементтерін ауыстырып шығамыз. Біртіндеп барлық әріптерін ауыстырып шығу керек. Егер де мына функцияны қолданбайтын болсаңыз. Так. Енді келесісі енгізілген тіркестің палиндром екенін анықтайтын программа жазыңыз. Так, қалай істейміз? Оны жасау үшін мына жерде де реверсті қолданамыз. Оңай жолы сол. Басқа да жолдары көп негізінде, бірақ енді оңай жолмен істеп көре берейік. Палиндром, палиндром емес екенін анықтау үшін бірінші біреуі жетеді маған. Екіншісі де керек болды. Б.
b a'ны өзіне көшіріп алады. Одан кейін реверс жасаймыз да a'ның орындарын теріс қарай ауыстырамыз мәтін ішіндегі сөзді. Сосын мына b көшіріп алған еді алғашқы жағдайын, содан кейін салыстырамыз. Теріс қарай жасағаннан кейін олар тең болды ма деп. Кәдімгі санды тексергендей, санды былай тексеруші едік. Бүтін сандар немесе бүтін емес сандарды осылай тексеру, тікелей осылай тексере береміз. Екеу тең ба? Екеу тең болса, онда палиндром. Олар палиндром. Яғни, ол сөзіміз палиндром. Осылай жаза салайық. Сөз. А. Сөзі палиндром. Әйтпесе палиндром емес деп жаза саламыз. Әйтпесе дегеніміз else. Else олар палиндром емес. Яғни а сөзіміз сөзі палиндром емес. Болды. Осылай тексере саламыз. Тексеріп көрейік. Мелас сөзі палиндром емес деп шығып тұр. Яғни, сәлемді теріс қарай ауыстырған мелас деп. Мына жерге б деп жазайық онда. Мына жерге б. Сәлем сөзі палиндром емес деп. Палиндром сөз жазсақ, мысалы қандай сөздер білеміз? Кепек деген сөз палиндром ба? Кепек сөзі палиндром деп шығып тұр. Кепек сөзі палиндром деп жазып тұр. Енді алдын ала бермей былай енгізетін қойсақ та болады. C-in A деп жазамыз. C-out сөз жазыңыз. Одан кейін сұраймыз қолданушыдан енгізуді сөзді. Кейін тексереміз. Оның палиндром емес екенін тексереміз. Сөз жазыңыз. Қандай сөздерді білесіз? Поп деген сөз мысалы. Орысша поп деген сөз. Оны жазсақ, поп сөзі палиндром деп жазды. Шығып тұр. Палиндром емес сөз жазсақ, мысалы сәлем деген сөз палиндром емес. Сәлем сөзі палиндром емес деп шығып тұр. Болды. Осымен оң аяқ істей салдық. Ал егер де бұны немен жасайтын болғанымызда, символдық типтегі жиынмен жасайтын болғанда, онда циклдар қолданушы едік көшіру үшін. Реверсті қолданамыз, одан кейін қайтадан салыстыру үшін мынандай жерде. Бүйтіп тікелей салыстыра алмайсыз. Символдық типтегі жиынды тікелей салыстыруға рұқсат етілмеген. Оны әрбір элементін салыстырып отыру керекпіз. Циклдармен жүргізіп, әрбір элементтері тең болса, онда палиндром деп жазылушы едік. Бұл жерде оңай сияқты көп нәрселер. Так. Мынаны жасап тастадық. Енді соңғысы кішіден үлкенге, үлкеннен кішіге дегенді бағана қараған едік. Оны ол ауыспайды. Дәл сондай қылып мына жерде де жұмыс жасалады. Яғни осыны көшіріп стрингке жасап көрейік осыны жолдық шамаға. Бұл жерде ештеңе ауыспайды, тек қана мына жерде стринг деп жазамыз. Сол әдісімен жасалады бәрі.
так str len емес, өзінің функциялары бар стрингтің. str len демейді, ода бұл жерде сәл басқаша len дейді. A точка length. A точка length. Міне, hello деді, hello деп жатсам, бірінші әріп үлкен әріп, х-ның қалғандары кіші әріп. Бір таңдасам, бәрін үлкен әріпке ауыстырды. String үшін де осындай жасап тұр. Енді екіншісін тыңдап көрейік. Hello, міне бірінші әріпі х үлкен әріп, қалғандары кіші әріп болса, кішіге ауыстыр десем екіні таңдаймын да, бәрі кішкентай әріпке ауыспаған болды. Ешқандай айырмашылығы жоқ. Қандай болып істеген болса, символдық типтегі жиынды дәл сондай болып стринг үшін де жасап тұр. Тек қана ауысқан нәрсесі length деген функциясы бар, өзінің стрингтің жеке өзінің функциясы бар. Ал символдық типтағы ол strlen еді, ол функцияның аты, нәжеге кеп ауысып кетті ол функцияның аты. Length деген ұзындық деген, а-ның ұзындығына дейін тексер деген ол. Нөлінші элементінен бастап, ұзындығының аяқталғанша, сол элементтердің бәрін қарастыр деген мына циклдің ішінде. Мына жерде тек аты басқаша. Бұл жерде де сондай, нөлінші элементінен бастап, string length, яғни ұзындығы, а-ның ұзындығы деп айтып отырмыз. Бұл бұған арналған символдық типтегі жиындарға арналған функция бұл. Мына жерде а length деген ол стрингке арналған функция, өзінің жеке функциясы. Сонымен кішкентай аралықтың ішінде мына 5 есепті аяқтап тастадық. Стрингпен, яғни жұмыс жасау оңайырақ. Неге қарағанда символдық типтегі жиынға қарағанда көп нәрсесі оңай жасалады бұл жерде. Так, оқулығымызға қайтып келейік. Бұдан басқа да функциялар көп. Жолдық шамалар деген жаңа өттік, стринг дегеніміз сол. Бұдан басқа да функциялар көп. Яғни мына жерде айтылған екеуінің айырмашылығы неде? Айырмашылық тек қана символдық типтағы жиындарда мына жерге ұзындығын беріп қоямыз әрқашан. Ал неде стрингте ұзындық ештеңе берілмейді. Сол ғана айырмашылығы. Егер де мына жерге 10 деп беріп қойған болса, 11 әріпті немесе 20 әріпті сөз жазатын болсаңыз, сыймай қалады символдық типті. Ал мына жерде стрингті сия біре, чексізге дейін жаза береміз. Сол айырмашылығы. Басқа да функциялар көп, мына жерде append деген бар, ізіне жалғастыру деген. Осы функцияның аты символдық типтағы жиындарда str cut еді, ал мына жерге келіп ауысып кеткен аттар append деген жалғастыру. Одан кейін assign деген бар. Қысқасы мына жерде мысалдар келтірілген, осыны қарап шықсаңыздар болады өздеріңіз. Кейін swap-ты қараған едік, жаңа swap деген орындарын ауыстыру. Length деген жаңа дәл жаңа көрдік, ұзындығын көру. Str length деп жазасыз. Мысалы string болса, str length соның ұзындығын шығарады. Ал символдық типтегі жиында ол str len деген дайын функциямыз бар еді, соны сөйтіп қолданады. Мына жердегінің аты өзгерген сәл, len деп өзгерген. Size деген бар. Size да ұзындығын шығарады. Яғни мына жерде resize деген бар, кеңейту сәл. Сөйтіп ең соңғы мысалда барлығын салыстырған. Мына жерде мысалда тіркес, string деген тіркесіміз, str деген соны size шығарған экранға көлемін шығарады деген, ұзындығын шығарған length деген жаңа функциямен, capacity деген бар, өлшемін шығарады, и maximum size деген бар, ең
максимум неше әріп сыйдыра алады өзіне. Сонда экранға шыққан кезде size 6-ға тең болды, length 6 бәрі тең, capacity көлемі де бірдей. Максимум сан мынаншама сыйдыра алады өз ішіне. Одан басқа да мына жерде функциялар жиынды. Бұл функциялар жиынының бір ғана бөлігі, осылардан басқа мынандай функциялардың бәрі бар. Кейін есептер сол бойынша есептер істейсіңдер, мына жерде дайын есептер бар жауаптарын. Осымен сабағымызды аяқтаймыз. Қош сау болыңыздар.